Сәлеметсіңдер ме, құрметті балалар? Бүгін мен сендерге көне, бірақ өте қызықты 9-шы ұлдан сақтан фильм ертегісі жайлы айтып бергім келеді. Балаларға арналған бұл көркем фильм қазақ халық ертегілерінің желісі бойынша түсірілген. 9-шы ұлдан сақтан фильмін Қазақфильм киностудиясы 1984 жылы түсірген. Режиссерлері Виктор Пұсырманов пен Виктор Чугунов. Сценарийін жазған Ольга Бондаренко. Фильмнің сюжеті өте қызық. Ертеде өте ержүрек, әрі адал Еркежан деген малшы өмір сүреді. Оның батыр 8 ұлы болады. Бәрі мал бағып, тату тәтті күй кешеді. Сол аймақта Тазбол атты зұлым сиқыршы болады. Бірде Ақкемпір деген балгер әлгі Тазболға оның малшы Еркежанның бір ұлының қолынан өлетінін болжапты. Зұлым әлгі сөздерден қатты қорқып, нөкерлеріне жігіттерді өз патшалығына жеткізуді бұйырады. Еркежан ұлдарын сиқыршыға беруден бас тартқанда, ол оны үлкен тасқа айналдырады. Ты станешь памятником себе. Тазбол! 8 ұлы әкесін іздеуге шығады. Олар түрлі қорқынышты шытырман оқиғаларды бастан кешіреді. Сиқыршының нөкерлері жас жігіттерді алдап, үңгірге кіргізіп, сиқырлы сусын беріп, оларды зұлым Тазболдың жағына шығарып алады. Бірақ біз білетіндей кез келген ертегіде жақсылық әрқашан жамандықты жеңеді. Әлгі малшының 9-шы баласы Еркенже күн санап емес, сағат санап өседі. Сиқыршы бұл бала туралы білмейтін еді. Өжет жігітке айналған Еркенше әкесі мен бауырларын тас бұғаудан босату жолында түрлі қиындықтарды бастан өткереді. Балалар, қалай ойлайсыңдар? Басты кейіпкер өз отбасын таба ала ма? Оған не көмектесуі мүмкін? Әрине, оның мейірімділігі, батырлығы мен батылдығы көмектеспек. Фильмде отандық кино саласының белгілі актерлері өнер көрсетеді. Нұрмахан Жантөрин, зұлым Тазболды ойнаса, Гүлжан Әспетова сиқыршы Ақкемпірді, Жанна Қуанышева сұлу қыз, Күнекейді, Әмина Өмірзақова Еркенженің әжесін, ал басты кейіпкерді Қайрат Нұрғаділов сомдаған. Ол киноға кездейсоқ келді. Түсірілім кезінде жасы 16-да болатын. Қайрат аға өзін аулада жүрген жерінен режиссердің көмекшісі байқап қалғанын еске алады. Сол кезде балалар ойнап жүрген болатын. Қайрат басқа балаларға бір нәрсені қатты айқайлап түсіндіріп жатқан еді. Осыны байқаған режиссердің көмекшісі оны кастингке шақырып, бірнеше аптадан кейін Қайрат Нұрғаділов Еркенже рөліне бекітіледі. Бұл тәжірибе бозбалаға қуаныш сыйлап, ол үшін жаңа дүниенің есігін ашады. Іле өзенінің жағасында өткен түсірілім жұмыстары шамамен 5 айға созылды. 9-шы ұлдан сақтан фильмі сендерді арнайы эффектілермен таңғалдырмауы мүмкін. Дей тұрғанмен, балалар бұл ертегіні міндетті түрде көрулерін керек. Себебі фильмді жасаушылар ерекше кейіпкерлердің қатысуымен тамаша оқиға желісін суреттеп шыққан. Және бұл отбасылық құндылықты, мейірімділікті, батылдықты дәріптейтін керемет картина. Будем добрыми людьми! Молчать! Будем добрыми людьми, как заведено в народе. Будем добрыми людьми! Таз! Нет! Остановись! Помни, что тебе сказала моя мать, Ақкемпір. Сам стань камнем! Осымен сабағымыз тәмам. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.